Саламатсыздарма, назарларыңызға сәрсен бүгінгі жаңалықтарды ұсынамыз. Видеомызды бөлісіп, кір жаза отырыңыздар, лайк басуды артық етпейді. Сатқындар, қарабеттер, оңбағандар, сүмелектер бұл ақорданы сынап, елдегі саяси жүйені түбегейлі өзгерту қажетін айтып жүрген саяси белсенді Жанболат Мамайдың аузынан шыққан сөз. Полицияға қарсы айтылған. Енді осы сөздері үшін қылмыстық жауапқа тартылмақ. Ал Мамайдың өзі құзырлы орган қызметкерлері белсенділерді заңсыз ұстап әкете беруін тоқтатпаса, жоғардағы сипаттауларды әлі талай естиді дейді. Мына полиция қызметкерлері бұлар ұлттың сатқындары. Нағыз отанына опасыздық жасағандар. Мынау маска тағып алған қарабеттер барлығы. Жанболат Мамайдың үстінен митингідегі осы сөз үшін билік өкілін қорлау бабымен қылмыстық іс қозғалды. Оған қарсы арыз шағым жазушылар іске ілік болған осы сөзді Азаттық радиосының сол күнгі тікелей эфирінен алған. Тіркелмеген Демпартия жетекшісі бұл туралы Алматы полиция департаментінен 26 қазанда білген. Мамай полицейлерді айыптаған бұл сөзін 18 қыркүйекте Алматыдағы митинг кезінде айтты. Сол күні билікке наразылық білдірмек болған саясаткер мен оның бірнеше жақтасын алаңға бара жатқанда полиция ұстап әкетуге тырысты. Бірақ белсенділер мен арнайы жасақ тартысып, Мамайды алып қалды. Айтқан сөзім дұрыс деп санаймын. Өте дұрыс айттым. Өйткені ол жаңағы сол жерде мысалға біз алаңға шыққанда 18 қыркүйек күні бір басбұзарлықпен не болмаса бір заңды бұзайық, тәртіпсіздіктер жасайық, не болмаса бір теріс әрекеттер жасайық деп шыққан жоқпыз. Біз ұлттық мүддені қорғап шықтық. Қолымызда тек қана мегафонымыз бар, басқа ештеңке жоқ. Біз түскен бетте жаңағы полиция қызметкерлері бірден тарпа бас салды, сол жерде күш көрсетті, абзалды ұрып соғып, содан кейін полиция департаментін алып кетті. Рысбек Тоқтасын ағамызды сол 2-3 күн бұрын ұстады. Дәуре мен Теміртасты 2 күн бұрын қамап тастады. Заңсыз ешқандай іс әрекет жасамай тұрып, осындай жаңа заңсыздықтарға барды. Қазақстанда митингіге шыққан жұртты жасақ әдетте ұстап әкетіп, күштеп таратады. Қарсылық танытқандар ұстау кезінде жарақаттанып, кейде соққыға жығылады. Осындайда наразылар ашуға мініп, полицияны өткір сынап жатады. Кейінгі жылдары билік өкілдің қорлау бабымен бірнеше оппозициялық белсенді істі болды. Мәселен, биыл шілдеде сот полицияны тілдеген ақтөбелік Роман Райхерттің бостандығын 2 жылға шектеді. Былтыр полицияны Назарбаевтың күшіктері деген нұрсұлтандық Ербол Есқожинге 212 мың теңге айыппұл салды. Әлеуметтік желіде полицияны сынап, қоғамдық жұмысқа жегілген бірнеше адам бар. Билік митинг кезіндегі сөзі мен іс үшін белсенділерді жиі жазалағанымен, полицияға айтылған сын мен жазылған шағымды елемейді. Халықаралық құқық қорғау ұйымдары жұртты күштеп ұстау, бірнеше тәулікке қамау, суықта наразыларды қоршап алып жібермеуді репрессиялық әдіс деп Нұрсұлтанда сынап келеді. Бірақ митинг кезіндегі әрекет үшін осыған дейін бірде бір полиция жауапқа тартылмаған. Сондағы айтпағымыз жаңа сайлау заңсыз өтті деген сияқты, біздің азаматтық құқығымыз бар ғой сайлаудың өтуіне байланысты. Ол кезде бізді алдыда сондай қоршап алып, қақаған суықта 8 сағат бойы не әжетханаға да жібермейді бізді. Жаңа қарабеттерді әрбір 45 минут сайын, 30 минут сайын ауыстырып отырады. Олардың аяқтары тоңбайды. Сонда біздің құқығымыз бұзылып жатыр. Біз шағымдандық. Шағымыздың бәрі далада қалды. Билік өкілінің қорлау бабы Қазақстан қылмыстық кодексіне 2014 жылы енгізілді. Ол бойынша билік өкілін қызмет кезінде не қызметіне байланысты балағаттау қылмысқа теңестірілген. Жанболат Мамай кінәлі деп танылса, оған айыппұл салынуы, не түзеу жұмысына жегілуі, я 40 тәулікке қамалуы мүмкін. Аян Қылмұрат, Заңғар Омар, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс. Қазақстан билігі елдегі адам құқығы жөніндегі уәкілдің құзыретін кеңейтпек. Парламент арнайы заң жобасын қарап жатыр. Алайда президент ұсынып, сенат сайлайтын уәкіл бәрібір тәуелсіз жұмыс істей алмайды дейді құқық қорғаушы. Қатысып отырған 99 депутат, жақтағандар да 99. Осылайша мәжіліс президент тапсырмасынан соң дайындалған адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы заң жобасын бірінші оқылымда бір ауыздан қолдап мақұлдады. Заң жобасы омбудсмен құзыретін күшейтіп, өкілетін кеңейтпек. Құқықтық статусымыз өзгертіледі. Сондықтан, мысалы, азаматтардың қойылып атқан сұрақтары, құқықтарына байланысты сұрақтарды біз уже нақты ретінде заңнама органдарға, мемлекеттік органдарға қоя аламыз тура сұрақтарды. Сонымен бірге сотқа шұғылдануға бізге құқығымыз бар. Заң жобасы бойынша уәкілді президент ұсынып, сенат сайлайды. Бас прокурордың келісімінсіз ешкім оны қамауға алмайды. Саяси қызметпен айналыспайды. Өзіне қайырылған жұрттың шағымын тексеруге, қажетті ақпаратты сұратуға құқылы. Ешкім оның қызметіне кедергі жасай алмайды. Омбудсмен туралы арнаулы заң қабылдауымыз керек.
Қазақстанда адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы ереже 2002 жылы қабылданған. Алайда ережеде омбудсменнің тәуелсіз екені жазылса да, президент, парламент, үкімет, бас прокуратура және соттардың іс-әрекетімен шешіміне қатысты шағымдарды қарамайды деген тармақ уәкіл қызметін шектеп келді, дейді депутаттар. Бұрын омбудсменде адамның арызы бойынша сотқа сұрау жасайтын құзыреті болмады. Немесе керісінше, өз еркімен қандай да бір бастаманы көтере алмайтын. Ол тек түсіндіру жұмысымен ғана айналысып келген еді. Менің жеке ойым, оның өкілеттілігі шектелген еді. Яғни оның көптеген мәселені айтуға, қозғауға мүмкіндігі болмады. Ал қазіргі күні байқап отырсаңыздар, енді бұл белсенді мемлекеттік енді функцияны атқаратын органға айналуы тиіс. Адам құқықтары мәселесімен айналысатын сарапшы омбудсмен туралы жеке заң қабылдап, оның құзыретін күшейткеннен өзгеріс болады дегенге сенбейді. Сөзінше, президент ұсынып сенат сайлайтын адам бәрібір бүгінгі жүйеге тәуелді. Тәуелді саяси жүйеде тәуелсіз адамды тағайындау мүмкін емес. Сондықтан ол жерге беделді аты бар адамды, тұлғаны тағайындаса, ол өз-өзін тәуелді сезініп, ешкімге қарамай өзін қызметін атқаратын адам істей алады. Ал осы жүйеден шыққан бұрынғы чиновник тағайындалса, ол мың рет мына тәуелсіз бір не процедура бойынша тағайындалса да, ол өзін өзі тәуелді боп есептейді. Биыл ақпанда Европарламент Қазақстандағы адам құқығы ахуалы туралы қарар қабылдаған. Құжатта елдегі азаматтық қоғам аясының тарылуы, адам құқықтарының бұзылуы, сайлаудағы әділетсіздік, түрмедегі азаптау, белсенділерді қудалау сияқты деректер айтылған. Бұл қарарды құқық қорғаушылар ең объективті құжат деп атаса, билік теріс ұстанымдағы саясаткерлер ұсынған деген еді. Әсемгүл Мұхитқызы, Кенжетай Ақсейітов, Азат Ньюс. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың қазанның 20-сы күні Ұлытауға сапары 52 миллион теңгеге бағаланды деген ақпарат тарады. Сол күні президент Ұлытаудағы Жошыған тарихи кешенін аралаған. Алайда Қарағанды әкімдігі қаражат кешенінің инфрақұрылымына жұмсалғанын айтты. Бұл президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың өткен аптада Ұлытауға сапары. Тоқаев Жошыған кесенесі жанындағы музейді аралап, жұмысымен танысты. Мемлекеттік сатып алу порталына сілтеген Қазтаг ақпарат агенттігі президенттің осы сапары 52 миллион теңгеге бағаланды деп жазды. Мемлекеттік сатып алу порталындағы мәліметке қарағанда, бұл ақшаға 4 киіз үй, 2 алтыбақан, 1 шатыр мен 3 лапас сатып алу көзделген. Бұдан бөлек Алтын Орда дәуіріндегі экспонаттарын көрсететін сөреге тапсырыс берілген. Кешенге жұмсалған ақша, осы өрде тұрады ғой, туристерге арналған оның бәрі. Бұл жерде бұлар бұған жауап беру керек, мұның бәрі міне, хан шатыры, күйгізу, бұның бәрі туристерге арналған, бұл былтырдан жасалынып жатқан. Тапсырыс алған кәсіпкер 25 жастағы Дарина Түкібаева Нұрсұлтанда тұрады. Ашық ақпараттағы байланыс нөміріне хабарласқанымызда тұтқаны көтерген адам өзін Түкібаеваның анасымын деп таныстырып, мынаны айтты. Я доверенное лицо у нее. Нет, мы еще не оказали услугу, так что успокойтесь. Договора такого мы еще не заключали. Ал тапсырыс берген Қарағанды облысы мәдениет басқармасы өкілінің уәжі өзгеше. Сөзінше, кәсіпкер Дарина Түкібаева тапсырысты орындап қойған, бірақ ақшасы әлі төленбеген. Вот, был заключен договор по предварительным расходам. Соответственно, мероприятие прошло, расходы были меньше. Поэтому был расторгнут договор. Мемлекеттік сатып алу порталында қазанның 25-сі күні келісімшарт бұзылғаны туралы ақпарат шықты. Бірақ бұзылған күнді қазанның 15-і деп көрсеткен. Бұл өзгеріске сарапшы күдікпен қарайды. Ол мемлекеттік сатып алу порталына жарияланған келісімшартты соңынан қайта бұзу, уақытын дұрыс көрсетпеу сатып алу ережесін бұзады, дейді. Арнайы жасалды ма, оны жағын білмейміз. Өкінішке орай, дәл сіздің айтып отырған келісімшартта ол біріншіден заңменен және ереже бұзылып отыр мемлекеттік сатып алудың. Ақша берілмеген пунктке бұлар процедур жүргізуі, бұл өзі тәртіп жаза емес, әкімшілік жазаға кеп тіреледі. Бұл жерде бірнеше сұрақ туындайды. Әуелде жоспарланған 52 миллион теңге қалай есептелді? Бұл қаржының қаншасы жұмсалды? Баға нарыққа сай ма? Тапсырыс алған тарап әлі есеп берген жоқ, ал Қарағанды облысының әкімдігі бұл қаржы тарихи кешеннің инфрақұрылымына жұмсалды деді. Ал әртүрлі іс-шараға ысырап жасамауды тапсырған Тоқаев әкімшілігі бұл мәселе бойынша әзірге үнсіз. Нұргүл Тапаева, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс. Енді кезекті Жалғас Ертайға берем. Әлеуметтік желіде жұрт бүгін қандай тақырыпты талқылап, кім не жазды екен бірге білейік. Бәріне сәлем. Алматы облысы Кербұлақ ауданында әкім орынбасары мен жергілікті белсенділер арасында кикілжің болды. Оқиға аудан әкім орынбасарының кабинетінде өтіпті. Енді соның видеосы тарап жатыр. Үзінді көріп алсақ.
полномочий помочь инвалидам, многодетным, почему у вас нет полномочий? Вы такой же акимат, такие же зарплаты получаете. Таудың басы әкімдік таратып жатқан тегін көмірдің кей тұрғындарға жетпей қалуында екен. Енді Аяз би Елубаев облыс әкімі араласып, халықтың көмір алуын тездетпесе болмайды. Халық ашынғанда тау қопарады. Бұл қазір еліміздің әр түкпірінде болып жатқан жағдай, депті. Нұрел Арахым, халықтың шыдамының таусылғанының белгісі бұл. Халық көп, үкімет жалғыз деп айтқан екен. Марат Абдулдаев, қолынан іс келмейтін осындай шенеуніктер халықты әуреге салып, әбден ашуландырады деп отыр. Инстадағы түкей деген қолданушы, өзінің орнына басқа біреуді сүйрегенше орнынан кетсін, оны ешкім қинап отырғызған жоқ қой дейді. Бірақ Олжас Сыбыраев халыққа тегін нәрсе таратып, көмек көрсетудің қажеті жоқ. Себебі масыл болып үйренген ел ешқашан дамымайды деп жазыпты. Данияр Есенбеков бұл халыққа ештеңе де жақпайды екен деп отыр. Ал Зама Нұрланқызы әкімдік құзыретіне кіретін мәселелер шешіледі деп сабырға шақырған екен. Сонымен мендегі осы, азаттықтың парақтарынан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше. Ал қазір жаһан жаңалықтарынан бірер ақпарат айтайын. АҚШ Қытайдың ірі телекоммуникация компаниясынан лицензиясын қайтарып алды. Ал Бразилия сенаты қазіргі президентті адамзатқа қарсы қылмыс істеді деп сотқа тартпақ. Бразилия сенатының тергеу комитеті ел президенті Жайыр Болсонаруды коронавирустан қайтыс болған 600 мың адамның өліміне айыпты деп жауапқа тартпақ. Президентке мемлекет ресурсын дұрыс пайдаланбау, адамгершілікке қарсы қылмыс сияқты 9 айып тағылған. Сенат мақұлдаған 1300 беттік құжатта тағы 80-ге жуық адам бар. Болсонаруға тағылып отырған екі айып бар. Бірі адамгершілікке қарсы қылмыс, екіншісі жергілікті халыққа қарсы геноцид. Бізде биліктің әрекетсіздігін дәлелдейтін түрлі құжаттар болады. Президент Болсонару тағылған айып жөнінде пікір білдірмеді. Бұған дейін ол сенат зерттеуін қалжың деп атаған. Бразилия ковидтен қайтыс болған адамдар саны бойынша әлемде екінші орында. Пандемия кезінде билік шектеу шараларын енгізбей, екпе мәселесіне бейжай қараған. Ал Судандағы әскери төңкерістен кейін орнынан кеткен премьер-министр Абдалла Хамдук бостандыққа шықты. Бұған дейін әскерилер азаматтық соғыстың алдын аламыз деп үкімет мүшелерін тұтқын қалған еді. Халық төңкерісті қаламаймыз деп наразылыққа шықты. Ал халықаралық қауымдастық әскери басшысынан премьер-министрді босатуды талап етті. Бұрынғы президент Омар Аль-Башир биліктен кеткенде қазіргі уақытша үкімет құрылған. Онда азаматтық билік пен әскерилер бітімге келіп, елде 2023 жылы демократиялық сайлау өткіземіз деген. Елге қаржылай қолда көрсетіп отырған батыс елдері төңкеріс демократияға кесірін тигізеді деп қорқады. АҚШ Қытайдың ең ірі телекоммуникациялық компанияларының бірі China Telecom-нан лицензиясын тартып алды. 20 жылдан бері қызмет көрсетіп келген компания 60 күннің ішінде жұмысын тоқтатуы керек. Вашингтон оларды тыңшылықпен айналысуы мүмкін дейді, ал Қытай бұл шешімнен көңілі қалғанын айтады. Бұған дейін АҚШ үкіметі дәл осы тыңшылық айыбымен қытайлық Huawei, ZTE, China Mobile компанияларының жұмысын шектеген еді. Қазір екі ел арасында шиеленіс жиі болады. Вашингтон Пекинді адам құқықтарын бұзады деп айыптайды. Пекин бұны жала дейді. Бүгін айтарымыз осы болды. Өзге де ақпаратты сайтымыздан, желдегі парақтарымыздан оқи аласыздар. Қайта көріскенше күн жақсы. Азаттық қосымшасын ашып, цензурасыз ақпарат алыңыз. Жаңалықты жылдам оқу үшін App Store мен Play Market-тен жаңарған қосымшамызды жүктеп, өзіңізге ыңғайлы тілді таңдаңыз. Әр күннің өзекті тақырыбы мен соңғы жаңалығын мәтін, фотогалерея, аудио әрі видео түрінде оңай табасыз. Саяси талқы, түрлі көзқарас, бейтарап пікір, боямасыз өмір осы жерде. Азаттыққа сіз де автор болыңыз. Өзіңіз куә болған маңызды ақпарат, қызықты оқиғаны редакциямызға жолдаңыз. Ол үшін жүктеу жолағындағы плюс батырмасын басып, қорыңызда сақталған жазбаны тіркеңіз. Асылған Арыс қаласы қазір қандай күйде және қала көшелеріне, тұрғын үй аулаларына түскен снарядтар бар ма? Азаттықтың LG мен Samsung өнімдеріне арналған Smart TV қосымшасы да бар.
Қазақстан мен жер жаханның соңғы ақпараты қалтаңызда, жұмыс үстеліңізде, үйіңіздің төрінде.